Әлемдегі жоғарғы оқу орындары арасындағы ең жиі қолданылатын халықаралық қашықтықтан білім беру платформасы Coursera болып табылады. Бүгінде 200 мемлекеттен 110 миллионнан астам адам бұл жүйені тұрақты түрде қолданылып келеді. Coursera платформасының негізгі бағыт-бағдары қандай? Студенттерге несімен пайдалы? Қымбатты көрермен, осы сауалдар төңірегінде студиямызға жайғасқан мейманымыздан сұрап білетін боламыз. Ендеше таныс болыңыздар. Қорқыт Ата-атындағы Қызылорда университетінің меңгерушісі Сәрсен Тілеубай. Студия мейманына қояр сауалдарыңыз, білдірерлер біздеріңіз болса мархабат, байланыс номер экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Студия төріне қош келдіңіз. Жалпы әңгімеміздің әлқиссасын аталған платформа төңірегінде бастасақ, толық қанды ақпараттан да өтсеңіз, қандай жоба, қандай пайдасы бар студенттерге деген секілді. Сұрақ қойыңыз, рахмет. Ол Coursera платформасы жалпы жоғары оқу орында кең таралған платформа. Бұл платформа бұл халықаралық деңгейдегі қашықтан оқыту білім беру платформасы. Бүгінгі таңда 200 мемлекетте 110 миллионнан астам адамдар осыны қолданып келеді. Бүгінгі таңда енді Coursera бұл бүкіл әлемдік 170 мемлекеттің ішіндегі ең таңдаулы оқу курсы, бұл бір платформаға салынған. Бүгінгі таңда бұл Coursera платформасы негізі ағылшын тілінде берілген, бірақ біздің осы жоғарғы оқу орындағы барлық кісілер осы ағылшын тілінде өздері оқып білімін жетілдірді. Және қазіргі таңда айта кететін, біздің Қорқыт Ата университетімізге 500 лицензия берілді. Қазіргі 50 курс ағылшын тілінен, бізде енді бастапқы, бұл Coursera-ның бастапқы қиыншылықтары қазақстандық жоғарғы оқу орындарында қиындық туғызатыны бұл ағылшын тілінде жүргізілді. Қазіргі таңда соған байланысты енді айта кететін, бұл 50 курсты ағылшын тілінен қазақ және орыс тіліне аударылды. Енді алдағы жылда біз енді осы 654 курсты қазақ тіліне аударамыз деген жоспарымыз бар. Өте жақсы. Жалпы бұл аталған платформаның басқа білім беру бағдарламаларынан ерекшелігі неде деп айталсақ болады? Бұның ерекшелігі қазіргі жастар, білім алушылар қазіргі өздерінің білім беру бағдарламасы бойынша, бізде бакалавр мамандығы бойынша 19 мамандық, сол әр мамандық өзіне сәйкесінше білім беру бағдарламасы бойынша, 19 білім беру бағдарламасы бойынша өз пәніне сәйкес келетін 33 Coursera-ны олар өздері таңдап, қазіргі таңда оқып сертификаттарын алуда. Жалпы бұл Coursera еліміздің барлық университеттерінде қол жетімді ме? Жалпы әлде біздің университетімізге ғана тән деп айта аламыз ба? Бұл барлық жоғарғы оқу орындарында қазір қол жетімді. Өйткені қазіргі пандемия уақытында өздеріңіз білесіздер, біздің жастарымыз қалай оқиды, шетелдегі азаматтарымыз, студенттеріміз мысалға сыртқа шықпай іште қалды. Біздің өзімізде де қарап отырсаң, Бізде де, мысалға, қашықтан оқыту, онлайн оқу жүйелері басталды. Сол уақытта бұл іске асты. Coursera бағдарламасы бойынша біздің білім алушылар сол бағдарламаны пайдаланып, өз ағылшын тілінде курстарын, білімдерін жетілдіріп отырды. Яғни ең қолайлы, тиімді платформа деп айтсақ артық айтқандығымыз емес. Бүгінде осы Қорқыт Ата-атында Қызылорда университетінде қанша студент аталған курсты оқуда? Осы 19 білім беру бағдарламасы бойынша 19 бакалаврат мамандықтар оқуда. Енді ол жерде қарап отырсам, информатика білім беру бағдарламасы бойынша, мысалға 74 оқытушы болады, білім алушы болатын болса, соның 74-те де осы бір программалау екі бағыты бойынша 74-тен де олар 74-нен сертификаттар алып, қазір таңда білімдерін жетілдіріп жатыр, және әрі қарай келесі курсты олар өздері таңдап отыр, қазір оқып жатыр. Яғни айтып жатырмыз ғой, бұл студенттерге берілген үлкен мүмкіндік, қашықтықтан болса да өздерінің білімдерін өте жоғары деңгейде жетілдіреді деп. Енді өздеріңіз осы аталған білімді қай уақыттан бері бақылап, біліп, үйрендіп курстарына қатыстыңыздар? Бізде осыдан 2019 жылы бізде осы Қорқыт Ата-атындағы университеттің бізге енді жоғарғы білім министрлігінің бізге тегін оқытты, бізге көмегі білім алушыларға осы платформаны Coursera-ны оқытуға өздері бізде оқытуға уақыт берді, бұның уақыты шектеулі. Былайынша қарағанда ол бір курс алу үшін сіз $58 тұрады, бірақ бізге осыны тегін
өзімізге мемлекет тарапынан көрсетілген үлкен көмек болды дейсіз ғой. Өте керемет. Жалпы осы платформаны оқуға деген студенттердің құлшынысы қандай деңгейде? Жаңа әңгіме барысында айтып өттік қой, ағылшын тілінде болады деп, иә? Ағылшын тілі үш тілділікті білу заман талабы деп жатамыз. Осы тұрғыда тілді меңгеруге деген құлшыныстар артып жатыр ма біздің жастарымыздың? Қазіргі таңда біздің жастарымыз қазіргі заман талабына сай оларға өзі олар қазір ағылшын тілінде бізде пиагруппалар бар. Пиагруппалар бұлар 50% қазақша, 30% ағылшын тілінде, 20% орыс тілінде оқиды. Бұлар үш тілде білімдерін жетілдіреді, сондықтан бұлар Coursera бұларға өте тиімді, өзі білім жетілдіруге, дағдыларын қалыптастыруға үлкен көмегін тигізіп тұр. Бұл таңда студенттеріміз қазір білім алушыларымыз қызығушылығы өте жоғары деңгейде. Және бұл бітіргенде бұл балалар мысалы қазақ тілінде, орыс тілінде және ағылшын тілінде өздері таңдап атыр. Курстарды өздері таңдайды. Бізде енді жаңа айттым, бізге 50 курс қазақ тіліне аударылған осы Coursera-ның. Негізгі бұл Coursera ағылшын тілінде курстарының барлығы. Бірақ биылғы осы біздің жоғары жақта ғылым білім министрлігінің жоғары жасап жатқан үлкен көмегі, бұлар 50 Coursera-ны бізге ағылшын тілінен қазақ тіліне аударып беріп, қазіргі білім алушыларға қол жетімді. Жалпы бұл білім алу жаңағыдай білім беру платформасында қандай мамандықтар бойынша курстар қамтылады және қай елдің ғалым профессорлары сабақ береді деген сауалға тоқталайықшы осы орайда. Бұл жерде қайтадан айтып өтерін, жаңа айтып өткенмін, бізде дүниежүзіндегі алдыңғы қатарлы 170 университеттің оқу платформасын осы Coursera платформасына салды дедім. Соның ішінде қазір бізде Калифорния университеті, Мичиган университеті, Дьяко университеті, Уайс университетінде осы ғалымдардың әлем елдеріндегі алпауыт мемлекеттерінің біз курстарын қазір студенттер білім алып жатыр. Жалпы осы аталған платформаның сертификаттарын алу студенттерге қандай мүмкіндік сыйлайды? Бұл қазіргі таңда бұлар мысалға академиялық ұтқырлық бойынша шетелге шығып жұмыс жасайтын болса, кейінгі болашақта бұларға өте тиімді, өйткені олар әлемдік деңгейдегі Coursera-ны алып отыр платформадан, олар сертификаттарын алып өздері, сол олардың болашақ өздерінің өмір жолында қажет білім алғанда. Яғни жастардың болашағының жарқын болуына, олардың әлемдік мемлекеттерде өздерінің білімдерін жетілдіруге болсын, сабақ берулеріне болсын үлкен бір көмегін тигізетін жүйе деп айтсақ болады, иә? Сәрсен ханым, осы орайда біздің бүгін студия төрінен табылып мазмұнды сұхбат бергеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Жалынды жастарды қолдау барысында, жастардың мүмкіншілігін арттыру барысында жасалар жұмыстар мемлекет тарапынан да қолдаулар өте көп болсын деген ізгі тілек білдіреміз. Аман сау болыңыз. Рахмет, жақсы сау болыңыз. Қымбатты көре